Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен 5-ші сыныптың қазақ әдебиеті пәнінен тәрбиенің қайнар бұлағы деп аталатын бөлімі бойынша сабақ өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы Ыбырай Алтынсарин, Қыпшақ Сейітқұл әңгімесі. Сабаққа негізделген оқу мақсаттары әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Ал енді оқушылар, сабағымызды бастамас бұрын Ыбырай Алтынсариннің өмірімен танысайық. Ыбырай Алтынсарин қазақтың аса көрнекті ағартушысы, педагогы, жазушы, этнограф, фольклоршы, қоғам қайраткері. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы Қостанай облысында дүниеге келген. Әкесінің есімі Алтынсары, анасы Айман, әкесі Алтынсары Ыбырайдың 3-4 жасында қайтыс болып, Ыбырай атасы Балғожа бидің тәрбиесінде болады. Ыбырай Алтынсарин жасынан өте ынталы болған. Атасы Ыбырайды Орынборда жаңадан ашылған мектепке 30 баланың біреуі болып береді. Мектепті бітіргеннен кейін 3 жыл бойы атасының қол астында кеңес хатшысы, одан кейін Орынбор кеңесінде аудармашы болып жұмыс істейді. 1860 жылы облыстық үкімет Ыбырайға Орынбор бекінісінде, яғни Торғайда, қазақ балаларына арналған бастауыш мектеп ашуды тапсырып, оны орыс тілінің мұғалімі етіп тағайындады. Сөйтіп, мектеп ғимаратының құрылысын бастауға кіріседі. Ол мектеп 1864 жылы 8 қаңтарда салтанатты түрде ашылып, 16 оқушы қабылдайды. Ал енді оқушылар, ақынның қаламынан туындаған өлеңдері «Кел балалар оқылық», «Өзен», «Ананың сүйігі», «Өнер білім бар жұрттар», әңгімелері «Қыпшақ Сейітқұл», «Бай баласы мен жарлы баласы», «Әке мен бала», «Таза бұлақ» тағы да басқа әңгімелері бар. Ыбырай өлеңдері мен әңгімелері балаларды өнерлі, білімді болуға, еңбекті сүюге тәрбиелейді. Ақын 1889 жылы ауыр науқастан қайтыс болады. Ал енді оқушылар, Ыбырай Алтынсариннің өмірі туралы оқулықтық басшылыққа ала отырып, мына тапсырманы, яғни концептуалды кесте әдісі арқылы кестені барлығымыз бірге толтырайық. Бірінші бағанға жылдар, яғни сіздерге жылдар берілген, сол жылдары қандай оқиға болды, соны екінші бағанға оқиғалар бағанына толтырып жазасыздар. Ал үшінші бағанға қандай шығармалары бар Ыбырай Алтынсариннің, соны жазып шығасыздар. Ал оқушылар, іске сәт, кірісейік. Жарайсыздар оқушылар, енді дұрыс жауабымен салыстырайық. Тапсырмаларыңыз дұрыс болды деп ойлаймын, өте жақсы. Ал енді оқушылар, Ыбырай Алтынсариннің «Қыпшақ Сейітқұл» әңгімесі. Оқушылар, әңгімеге тоқталмас бұрын әңгіме терминіне түсініктеме беріп өтейікші. Әңгіме эпос жанрының шағын түрі. Әңгіменің көлемі ықшам, кейіпкерлер саны аз, сюжет ұйытқысын құрайтын оқиғаның басталуы шарықтау шегімен шешімі болады. Ал «Қыпшақ Сейітқұл» әңгімесі не туралы екен, соған назар салып тыңдайық. Сейітқұл 30 үйлі тобырымен жұрттың тегіс аттаныс барымтасы бар уақытта, бұл 30 үй кедейді қалайынша етсем байытып, халық қатарына қосамын деп ойға қалды. Сауда етуге мал жоқ, барымтамен мал алсам, бір күндерде жауда бізден қуып алады. Сейітқұл әуелі мекен еткенде бір орын іздейді. Көп жерлерді кезіп жүріп,
ақырында торғай төресіндегі қабырға деген өзен судың бойына тоқтайды. Қыпшақ деген руға жақынырақ екен деп, сол жерді ұнатып қайтқан соң, жаздың жылы уақытында кедейлерді қабырға бойына алып келеді. Сейітқұлдың бір ағасы бар еді, жол жүріп, ұрлық барымтаны әдет еткен. Інісінің қажет айтқан ақылына болмай, 3-4 үймен жалғыз ақ сол көшпей, ескі орны Түркістан жағында қалды. Қабырғаның бойына келген соң, Сейітқұл қолына кетпен алып, 30 үйлі кедейіне де кетпен беріп, жер тегістеп, егін егуге кірісті. Түркістан жағында көрген үлгісімен судан арық қазып шығарып, егінге су жібереді. Егін піскен соң орып, жиып алып, артығын төңірегіндегі көшпелі елге сатып, мал етті. Малдары көбейіп бай болды. Мұны көріп, әрбір көшпелі елдегі жарлы жақбайлар да келіп, Сейітқұлға қосылып, 5-6 жылда Сейітқұл елі деген 400 үйге таянды дейді. Сейітқұлдың өзі де, жиылған халқы да, адамдары көбейіп, бай болды. Ел жиылып, Сейітқұл жұрт ағасы болды. Енді сол жұртының адал бейнет, табанет, маңдай терімен тапқан дәулетін аңдыған жаудан, ұрыдан, даладағы бөріден сақтаудың қамын ойлап, уайымға қалады. Солардан сақтану үшін Сейітқұл жұртын жиып, кеңесіп, судың бір қолайлы жеріне шымнан биік қорған салдырды. Малдарына реттеп бақташы, қару жарақты қарауыл шыңдаулы жер егізеді. Сөйтіп, Сейітқұлдың жұрты жұрттан асқан бай болыпты. Манағы Сейітқұлдың ағасы аттан түспен жұрттың малын ұрлап, бай болам деп жүргенде, Қоңырат деген жегінді қолға түсіп, кім екені белгісіз біреу өлтіріп кетіпті. Балалар, Қыпшақ Сейітқұл шығармасы өміршең шығарма. Сейітқұл еңбек адамы. Еңбекқорлық, балалар, қашанда адамды биікке көтереді. Енді оқушылар, шығарманың пабуласы және сюжеті дегеніміз не екен, соны тыңдап алайық. Шығарманың пабуласы шығармадағы тұтас оқиғалар мазмұнын қысқаша баяндау. Шығарманың сюжеті шығармада баяндалатын оқиғалар тізбегі. Осы естеріңізде болсын. Ал енді оқушылар келесі тапсырмаға кезек берейік. Оқушылар, әңгіме желісі бойынша мына үзінділерді рет-ретімен орналастырып көрейікші. Қанекей, барлығымыз бірге кірісейік. Іске сәт! Жарайсыздар оқушылар, енді өз жауабыңызды тексеріп көріңіз. Бірінші, кедейлерді қабырға бойына көшіруі. Екінші, Сейітқұл елінің еңбегі. Үшінші, Сейітқұл жұртының байлыққа кенелуі. Төртінші, кейінгі уақыттағы қабырға бойы халқының тұрмысы. Жарайсыздар оқушылар. Ал енді балалар, сабағымызды қорытындылау мақсатында жұмылдыру сәті, яғни сұрақ жауап. Барлығымыз сұраққа назар салайық. Бірінші, Сейітқұл ел үшін қандай ой ойлады? Оған ерген халық қандай кәсіппен айналыса бастады? Екінші, Сейітқұл бастаған елге басқалар не себепті қосылды? Үшінші сұрақ, Сейітқұлдың ағасы бай болу үшін не істеді? Өте жақсы, жарайсыздар оқушылар. Енді балалар, сабағымызды аяқтай келе, кері байланыс. Аяқталмаған сөйлем әдісі бойынша балалар, мен бүгін не білдім?
маған не қызықты болды? Маған не қиын болды? Мен келесі тапсырмаларды орындадым. Мен осы сабақ бойынша не үйрендім? Осы кері байланысты толтырып, мұғалімдеріңізге жолдаңыздар. Осымен оқушылар, сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.